Бәріңе сәлем. Бүгінгі видеода біздің каналда ең танымал видео болады. Яғни бүгін біз менің жұмыс орнымда прокачка жасаймыз. Алдын ала айтып қойайын, мен бұл прокачкаға 450 мың теңге құрттым. Сондықтан да видео просмотр жақсы жинамаса, обидно болады. В общем, бүгінгі видеода көретіндерің менің жұмыс орнымдағы жаңа заттар, яғни менің новый видеокартам, креслом және тағы да басқа ютуберге немесе геймерге керекті заттар. Сонымен қатар бүгінгі видеода менің жұмыс орнымды басынан бастап орындарына қоятын боламыз. В общем, жейтін заттарыңды алып алыңдар, видео жестко қызық болады. Барлығын распаковкадан историясына дейін айтамын. Енді көп сөйлемей видеоға кеттік, короче. Давайте ең алдымен предысториядан бастайық. Себебі мен видеодағы заттардың барлығын бірден сатып алған жоқпын. Өйткені банально олар өте қымбат, және мен ондай ақшаны таба алатын бай емеспін. Ең соңғы менің жұмыс орным туралы видеода өздерің байқағандай менде көп зат жетіспеді. Содан кейін көбін комментке керекті заттарды жазып кеттіңдер. Бірақ мен олар керегін онсыз да білемін, және 2021-де компьютер құрастырып болғаннан кейін мен видеокартаға ақша жинауды қолға алмадым. Себебі біріншіден еріндім, екіншіден видеокарталар қымбат болды. Сосын жақында видеокарталар арзандап, мен жақында қандай видеокарта алатынымды алдын ала біліп алдым. Ол RX 6600 болған. Бірақ мен оны алмадым. Неге екенін қазір айтамын. Ең алдымен менің жұмыс орным осындай болды. Бұл менің бұрынғы үйімде болды. Сондықтан да комната ескі. Және ол кезде мен жер үйде тұрдым. В общем, комнатаға кірген кезде алдыда диван болды. Одан кейін оң жағында шкаф, ал сол жағында терезе болған. Қысқасы мен терезеге қарама-қарсы отыратынмын. Сол себептен де егер комнатаға күн түсетін болса, мониторда ештеңе көрінбейтін. Одан бөлек жұмыс орным ол кезде қазіргіден кішкене біртүрлі болатын. В общем, ол үйімде компьютер столдың үстінде болды. Себебі жерге қоятын орын болмады. Ал маған столда орын жетпейтін. Сосын мен жаңа үйге көштім. Жоқ, ол столда орын жетпеген үшін емес, солай болып қалды. Бірақ маған басқа үйге көшкен өте жақсы болды. Әрине бұл үйде менің өзімнің комнатам болмағандықтан компьютерімді қарындасымның комнатасына қойдым, ал өзім залда ұйықтадым. Яғни бұрында түнге қарай компьютерді өшіріп сразу қасымдағы диванға жата салатын болсам, қазір компьютерді өшіріп басқа комнатаға бару керек болды. Қиын. Бірақ оны қоя тұрсақ, мен жұмыс орнымды бұл үйге келгенде өтірік ешқандай кабель менеджментсіз қоя салдым. Яғни ана үйде тоқтар шашылып тұрса, қазір де сондаймын. В общем, мен ең алдымен столдағы барлық затты алып тастадым. Яғни мышка, коврик, монитор, клавиатура, потом қасындағы диванды ала тұрдым. Сосын столдың астын, полын, монитордың шаңын, девайстардың шаңын, сонымен қатар компьютердің ішін толығымен шаңнан тазалап алдым. Содан кейін барлығын орнына қойып шықтым. Бағана өздерің білетіндей ана үйде менде проводтар шашылып жатты деп айтып едім, өйткені оларда тығатын жер болмады. Ал менің столымның арты ашық. Бірақ бір жақсы, жаңа үйде менің компьютерімнің қасында осындай тартпа бар. Сол тартпаның қасында системный блокты қойдым да хомуттар мен проводтарды соның артына тығып тастадым. Енді столдың астын результатты қараңдар. Әрине идеал емес, бірақ бұрынғыдан қарағанда әлдеқайда жақсы. Кейін сендер өздерің байқағандай монитордың астында бұрынғы менің жұмыс орнымдағыдай ножкасы жоқ. Себебі бұл кронштейнмен ұсталып тұр, ал кронштейнді мен Каспиден алдым. Идеяны айтпақшы маған бір подписчигім тастады. Басында вообще Каспида кронштейн сататын білген де жоқпын. Ал Алидан алайын десем бір ай күткім келмеді. Сондықтан да мен Каспидан 16 000 теңгеге осындай кронштейн сатып алдым. Осыдан кейін менің жұмыс орным одан да жақсы және ыңғайлы болып кетті. Артық монитордың аяқтары енді болмайды. Столдағы девайстарды ары қойсам да бері қойсам да ештеңе мешать етпейді. Бір шетінен жұмыс істеп отырған кезде де биіктігін, бұрылысын, градусын өзгертуге болады. В общем, өте ыңғайлы зат, олсыз жұмыс орның онша емес болатын еді. Шынымды айтсам, осы кронштейнді алғаннан кейін менің жұмыс орныма плюс 50% прокачка болды. Тем более егер де терезеге қарсы немесе қаптал жағында терезе болса, кішкене мониторды бұрып күн сәулесін шағылысуын алып тастауға болады. Ал ойын кезінде концентрацияны көбейту үшін мониторды сәл төмен қарай түсіруге болады. Сосын монитордың артында проводтар болса, осы кронштейннің бойымен жүргізіп менеджмент жасауға да ыңғайлы. Одан кейін алдыңғы жұмыс орнымда әдемі қылып тұратын аксессуарлар болған, яғни USB хаб, RGB лента, монитордың артындағы LED лента және аниме лампа. Қысқасы бұлардың ішінде менде қалғаны тек столдың астындағы RGB лента ғана. Еще мен ол лентаны столдың артына жабыстырып қойдым. Ал қалғандары, мысалы USB хаб дегендер бұзылып қалды. Сонымен тартпада құр босқа жатыр. LED лента монитордың артынан түсе бастады. Сосын мен толықтай алып тастадым. Ал аниме лампаны просто жаңа үйге келгенде компьютердің столдың үстіне қоймадым, керек емес. Одан кейін хронология бойынша менің жұмыс орнымда видеокарта ескі болғанын өздерің де білесіңдер. Сол үшін мен видеокарта арзандай бастағанда жаңасын сатып алдым. Неге менің жұмыс орным қымбат деп ойлаған шығарсыңдар, бірақ күтіңдер, тағы да қымбат зат бар. Наверное, сендер уже білетін шығарсыңдар ол затты, бірақ сонда да кейінірек айтамын. Видеокартаға келетін болсақ, басында мен RX 6600 алайын дегенмін. Сол арқылы ақша эконом жасаймын деп ойладым. Бірақ содан кейін экономы құрсын деп RTX 3060 алдым. Әрине мен RX 6600 жаман деп жатқан жоқпын, жай ғана менің жүрегімнің қалағаны RTX 3060 болды. Сол үшін өмірімде бір рет болсын жүрегімді тыңдайын деп шештім, бірақ өкінбедім. Себебі видеокартаны
Intel'дан алғаннан кейін мен Nvidia-ның видеокартасын бірінші рет қолдандым және сонымен қатар RTX DLSS деген технологияның дәмін таттым. Ал оны қоя тұрсақ, ойындарда мен жақсы результатты байқадым. Барлығын ультрада RTX лучтармен ойнаған кайф болды. Әрине CS:GO-дан басқа, себебі CS:GO-да, наверное, бәрібір процессордың әсері тиіп кетті. Вроде Ryzen 5 2600X CS:GO-да 300 FPS-тен жоғары көрсетпейді. В общем, видеокарта алған кезде не пайдалы зат көргенімді айтайын. Біріншіден, мен наконец-то After Effects-ті үйрендім. Себебі өзім монтажды 5 жыл жасаймын, бірақ After Effects-ті білмеймін. Ол әрине біртүрлі. Басқа жағынан қарасақ та After Effects-ті мен баяғыдан ескі ноутбуктан көтермегендіктен қолданбайтынмын. Қысқасын айтқанда, видеокартаның осы жерден үлкен көмегі болды. Сосын корпустың стеклосынан қарағанда енді ескі видеокарта емес, RTX деген жазумен видеокарта тұрады. Бұл қандай мақтаныш екенін тек RTX-ті алғандар ғана түсінеді. Ойланып қараңдар, сенің үйіңе кішкентай балалар қонаққа келеді да, "Вау, сенде RTX бар ма не?" деп сұрайды. Еще менде онымен қатар видеокартаның коробкасы қасымдағы коробканың үстінде тұрады. Былай айтқанда мақтанып алатын зат. 2-3 ай жұмысты осы үшін істеуге стоит в общем. Ал минустар оның бағасында в принципе, басқа минусы жоқ. Сонымен қатар менің бұрыннан келе жатқан арманым орындалды. Яғни менде жаңа үйге келместен бұрын менің достарым болды және мощный компьютер болды. Енді бір зат керек еді. Ол мощный интернет. Бірақ менің видеокарта алғаным осы үйге көшіп келумен сәйкес келіп, енді менде мощный интернет те компьютер де бар. Енді ойнау қана қалды. Өздерің менің интернетім туралы видеоны көрсеңдер, сол видеода Қазақтелекомның ең қымбат интернетін қосқанын білесіңдер. Бұл секундына 500 мегабит. Ал ойындар бұл интернетпен ең ауырының өзі 2 сағаттан артық жазылмайды. Мысалы 30-40 гигабайттық ойындарды мен 15-20 минутта жазамын. Бұл әрине кайфовый интернет, бұндай интернетті бұрыннан армандайтынмын. Енді арманыма жеттім. Келесі менің жұмыс орнымда әдемі әрі ыңғайлы, сонымен қатар контенттің качествосын жақсартқан менің жаңа микрофоным. Ол Fifine компаниясы жіберген Fifine Amplify микрофоны. Яғни олар маған обзорға жіберген болатын. Обзорда мен өзімнің ойымды айтып, микрофондағы минустар мен плюстарын айтсам болды, өзімде қалады. Бір шетінен маған бұл микрофон өте қатты ұнады, себебі дауысы менің бұрынғы микрофонымнан қарағанда анығырақ және шумдары жоқ. Сонымен қатар микрофон USB болғандықтан маған звуковой карта керек емес. Микрофонның өзінде онсыз жақсы дауыс шығарады. Ал жұмыс орнымды әдемі қылып тұр дегенім оның RGB подсветкасы. Себебі көзді ауыртпайды да, сонымен қатар жай тұрғанның өзінде жұмыс орныма плюс әдемілік беріп тұрады. Сосын менің жұмыс орныма әдемілік бермесе де маған ыңғайлылық берген ол менің жаңадан алған терабайтник жесткий дискім. Осы жесткий дисктің арқасында енді видеоларымды ұзақ уақытта сақтай аламын. Себебі оның алдында менде жай ғана бір SSD 480 гигабайт болған. Бірақ оған менің файлдарым мен ойындар және сонымен қатар программалар сыймады. Еще мен видеоларды қазір 2К-да жазсам память көп алады. Сол үшін бұл затты алмасам болмас еді. Басқа айтатын ештеңе жоқ. Енді менің жұмыс орнындағы видеокартадан бөлек қымбат затынды айтайын. Себебі бұл затқа менің каналымда обзор болған жоқ. Бұл менің игровой креслом. Бұл креслоны алмастан бұрын мен интернеттен 1000 обзор және 1000 кресло көріп шықтым. Сосын ешқандай кресло ұнамады. Себебі менде креслоға критерий ең алдымен толықтай металл каркаста болу керек, яғни крестовинада основасында. Сонымен қатар наполнитель жұмсақ, ал оның основасы да резина болса жақсы болатын еді. Тура осындай оймен мен кресло іздедім, бірақ ешқандай норм кресло таппадым. Сосын Фиспектің обзорында осы креслоны көріп қалдым. Бұл Cougar Explorer. Бірақ оның алдында менде таңдауда тағы да Thermaltake-тің креслосы мен Canyon деген кресло болды. Бір жаманы олардың крестовинасы пластик болғандықтан мен Cougar-ды таңдадым. Кресло маған үлкен ауыр коробкада келді. Айтпақшы, креслоны мен Shopkz-тан 125 000 теңгеге алдым. Коробкада оның арқасы, ортопедический мойынға арналған жастығы, металдан жасалған крестовинасы, сосын отыратыны болды. Тағы да бірдеңке айтып кетсем, осы отырғыштың металлический каркаста екенін білу үшін жай ғана астына қарайсыңдар. Ол осындай темір мен резиналардан тартылып тұрады. Бұл креслоның качество жағына жасалғанын көрсетеді. Сосын коробкада тағы да 2 кішкентай коробка шықты. Бұл коробканың біреуінде механизм бар, яғни аты Top Gun. Бұл механизм туралы сәл кейінірек айтамын. Екінші коробкада осындай заттар. Бұлар дөңгелектері, газлифттің сырты, корпустар және керекті болттар. Бірақ бұның ішінде бір зат жетіспеді. Ол әрине инструкциясы. Сол үшін маған интернеттен іздеу керек болды. Әрине мен таптым, сонда да құрастыру оңай болды. Жай ғана ең алдымен барлығын ретпен қойдым да, крестовинасына дөңгелектерін орнаттым, одан кейін газлифтті орнатып орындығын салдым. Айтпақшы, креслоны жинауға көмектескен менің інім. Өкінішке орай мен құрастырғанды видеоға түсіре алмадым. Сол үшін просто қараңдар, құрастырып болғаннан кейін кресло. Отырғанда маған басында жастықтар ыңғайсыз болды. Неге деп интернетке жазсам, ол ортопедический жастықтар екен. Бұларға үйрену 3 күннен 10 күнге дейін алады. Бұндай жастықтар денсаулыққа пайдалы екен. Себебі осы жастықпен отыратын болсаңдар, омыртқа сүйектерінің барлығына салмақ бөлініп түседі. Яғни арқа, бел аз шаршайтын болады. Сонымен қатар осындай креслода отыратын болсаң, арқаң түзеруге көмектеседі. Бірақ ол үшін жастықты отырғыштан 10-15 сантиметрге дейін жоғары қоясың, яғни артық төменге түсіріп қоймайсың. Сонымен қатар креслоның регулировкасына арқасы 170 градусқа дейін жататыны, шайқалу механизмі, жоғары және төмен түсуі және шынтақ қойғыштың биіктігін өзгертуге болатындары бар.
Ең алдымен креслоның жататыны, ең кайфы. Себебі бұл арқылы егер де ютубтан видео көрсең жатқызып кайфпен көресің. Яғни бұрында мен осы орындыққа отырып көретінмін, бұл вообще ыңғайлы емес. Себебі арқасы тік болған соң бірнеше уақыттан кейін тупо жатқым келеді. Бір шетінен қарағанда сол үшін де мен игровой креслоны алдым. Ал биіктігін өзгерту сен өзіңнің бойыңа байланысты қоя аласың. Мысалы менде ең төменгі биіктікте тұр, бұл орташа бой болса бола береді. Сосын шайқалу механизмі туралы айтайын. Бұл механизм мен арқасын жатқызу механизмді комбинация жасауға да болады. Осы арқылы креслоны артқа жатқызып шайқалу механизм қосып чилить ете аласың. Бұл бағана жоғарыда айтқан Top Gun деген механизмнің артықшылығы. Бірақ шынтақ қойғыштың 1D болуы, яғни биіктігін ғана басқару онша қатты жақсы емес. Сонда да мен ыңғайлылық үшін ең төменгі биіктікте қоямын. Себебі шынтақ қойғышты мүлдем қолданбаймын десем де болады. Егер де маған креслоны кеңес бересің ба десеңдер, әрине кеңес беремін. Бірақ тек компьютерде мен сияқты көп отыратындарға ғана. Себебі бұл креслоның бір жақсы, ұзақ отырсаңдар да арқаларың, белдерің ауырмайды. Көп ақша құртуға стоит менің ойымша. Ал егер де сен компьютерде CS:GO-да 1-2 катка ойнау үшін отырсаң, қатты айырмашылықты байқамайсың. В общем, менің жұмыс орным осыдан кейін барлығы осындай болды. Я өте әдемі және ыңғайлы. Көбісі маған өмірің күшті ғой деп жазады, бірақ шынымды айтсам бұл жерге көбінесе ютубқа видео түсіру үшін ғана отырамын. Себебі ойындар қызықсыз болып бара жатыр. Ойнасам CS:GO ғана, и то ол CS:GO-ны барлық даже слабый компьютерде ойнай аласыңдар. Сол үшін олай өмірің кайф қой деп жазбаңдар. Өз өмірлеріңді де бағалаңдар одан да. Әрине, бірақ бұнымен менің өмірім жақсы болып кетті дегенге қарсы келе алмаймын, ол шындық. Өйткені 3 жыл бұрынғы 14-15 жастағы өзіме осы жұмыс орынды көрсетіп, сенде мынандай болады десем, ол сенбес еді. Бірақ бұл жұмыс орында идеал емес, әлде алатын заттар бар, сондықтан да болашақта тағы да прокачка туралы видеоны күтіңдер. Ал осымен видеоны аяқтайық. Видеоны лайк басып каналға тіркеліп кетіңдер. Видео аяқталды. Давайте, короче.